Есенсізбек көрермен арнайы эфирінде бірінші студия бағдарламасы. Бүгінгі біздің хабарымыз қала іргесінде орналасқан Павлодар ауылының тыныс-тіршілігі жайлы болмақ. Студия алаңына аталған ауылдың әкімі Аманбек Ұнатұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Ауылдың ахуалы қандай? Сәлеметсіз бе, Айгерім ханым, құрметті көрермендер. Жалпы осы ауылымыздың тыныс-тіршілігі айтып кетердің алдында жалпы осы ауыл әкімі лауазымына тікелей сайлаумен осы 2024 жылғы 14 ақпанда тікелей сайлау нәтижесі бойынша осы 14 ақпаннан бері жұмыс істеп келе жатқан жағдайымыз бар. Жалпы осы 5 ай, толық 5 айдың ішінде атқарылған жұмыстар жайлы және де алдымызда қойған мақсаттарымыз туралы қазір сіздерге толықтай айтып кетсем. Сұрақтарыңыз болса айта беріңіз, енді қандай сұрақтарыңыз бар, соның барлығына жауап бере берейік. Жолдың жыры, елдің мұңы. Енді ауыл ішілі жолдарды жөндеу барысы қалай орындалып келеді? Айгерім ханым, сұрағыңызға рахмет. Расында да біздің ауылда жол мәселесі бір ең үлкен күрделі мәселелердің бірі деп айтсақ болады. Жалпы біздің ауылымызда жолдың ұзындығы 69 шақырым құрайды. Қазіргі таңда бізде асфальт төселген осы жолдың жалпы көрсеткіші 30 шақырымға әлі жетпейді. Нақты айтсақ, 28-де 8 шақырым осы асфальт төселген. Қалғаны әлі асфальт төселмеген. Бірақта биылғы жылы біз 25 көшеге және құжаттық сметалық құжаттама дайындадық. Енді бізге сараптама өту керек. Және де келесі жылға осы 25 көшеге қаражат сұрайтын боламыз. Егер осы 25 көшеге асфальт төсейтін болсақ, жалпы осы 69 шақырымның бір 78%-ындай асфальт төселетін болады. Бұл біздің алдымыздағы 2 жылға қойып отырған жоспарымыз. Яғни 2 жылдың ішінде осы ауылымыздың 78%-ын асфальт төсеу. Енді Павлодар ауылы келешегі зор елді мекендердің бірі, қарқынды үй салынып жатыр, балабақша, мектеп бар, иә. Енді алдағы уақытта атқарылатын жұмыстардың жоспары қандай? Әлеуметтік сала бойынша. Жалпы жаңа айтып кеткендей, расымен де Павлодар ауылы бір ең үлкен ірі ауылдардың бірі болып есептеледі. Жалпы біздегі ауыл тұрғындарының, былайша айтсақ, 80% негізінде қалада жұмыс істейтін шығар. Ауылда бізде былайша айтқанда орта кәсіп дамыған деп айтсақ болады. Өйткені осы біздің Павлодар қаласының қамтамасыз етіп тұрған және теплицадардың барлығы бізде Павлодар ауылында орналасқан. Ол кісілер мезгілмен әрине, бірақ негізінде орта кәсіп бізде жақсы дамыған деп айтсақ болады. Жұмыстық деңгей қазір бізде өте төмен. Қасымызда ірі кәсіпорындар бар, зауыттар бар. Көп адамдар сол зауыттарда істейді, немесе өз кәсібімен айналысады, және қалғаны көбісі осы Павлодар қаласының өзінің орталығында жұмыс істейді. Демек енді әлеуметтік экономикалық жағдайы ауылдың жақсы деп айтуға болады. Жақсы деп айтуға негізі бар. Медициналық пунктпен қамтылған ба, әлде қаладан келіп дәрігерлерге қарала ма? Бізде өзімізде ауылда амбулатория бар, ол жерде 25 адам штаты бар. Осы 2019 жылдан бері ол жәнегі сенімділік доверительное управление дейміз ғой, сондайға берілген. 2019 жылдан бері осы біздің ауылда жаңа ғимаратта ауыл тұрғындарына қызмет жасап келе жатыр. Бүгінгі таңда мамандардың барлығы өте жоғары деңгейдегі мамандар деп айтсақ болады. Және де бізге осы жас мамандар өте көп келді. Қазіргі таңда тек қана биылғы жылдың өзінде бір 2 жас семьялы жас мамандар біздің ауылға көшіп келіп, қазір осы біздің амбулаторияда жұмыс істеп жатыр. Бізде былтырғы жылы, осы 2023 жылғы көптен күткен ауылдағы мәдениет үйі пайдаға берілді. Қазір мәдениет үйі толықтай штатпен қамтамасыз етілген. Қазіргі таңда 8 кружок жұмыс істеп тұр. Жәнегі мұғалімдері жәнегі барлығы дайын, балалардың барлығы келеді. Қазіргі мынандай жазғы демалыс кезінде өте ауыл тұрғындарына қолайлы деп айтсақ болады. Бұрын мысалы жазда балалар қайда барғанын білмей сандалып жүрсе, мысалы көбісі қалаға кетін болса, қазір жәнегі балаларға арналған күнделікті әртүрлі бір іс-шаралар ұйымдастырылады. Сол жерде тек қана балалар емес, біздің ауылымызда өзіңіз білетін шығарсыз, бір 60-тан жоғары жастағы әжелеріміз бар біздің. Осы тек қана біздің ауыл тұрғындары емес, осы республикамызға белгілі ханшайымдарымыз бар біздің. Сол кісілер сол жерде барлық үлкен жастағы апайлар, аталарымыз келіп сол жерге бір шайдарын ішіп, сол жерде барлық өздерінің бір-бірімен әңгімелесіп, кеңесіп дегендей
сол жерде уақыттарын өткізе алады. Және де конкурстер шахмат ойнаймыз десе де әртүрлі былайша айтқанда осы уақыттарын жастарға да қарияларға да өткізетін орындары бар. Және де бізде ауылымызда ФОК 2018 жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Жалпы ауылымызда бүгінгі таңда бір өте бір өзекті тұрған мәселелердің бірі, енді ғимарат жағына келетін болсақ, жаңа салыну керек деген бұл балабақша мәселесі ауыл тұрғындарына көтеріліп жүр. Бұл негізі жоспарда бар. Енді алдағы бір 2-3 жылда ол мәселені қарастырылатын шығар. Енді сұраныс болған жерде әрине ол істеу біздің міндет. Нәтиже болады, иә. Мектеп мәселесі қалай? Бізде біле берсеңіздер, биыл 40-шы мектеп осы республикамыз бойынша ең үздік ауыл мектептер дегеннің бестігіне кірді. Осы еліміз бойынша бұл өте жақсы көрсеткіштердің бірі. Және де TikTok жұлдызына айланған біздің мектептің жас мұғалімі бар. Ол кісінің балаларға сабақ үйрету тәсілі ерекше. Мысалы қазір заманауи осы заманға сай балаларға жаңа дамыған технологиялармен жәнегі сабақты үйретіп, балалар қызығушылық танытып, қазір осы TikTok парақшасында бір бәленбай миллион жинаған осындай біздің ауылымыздың мұғалімдері бар. Сондықтан біздің қазіргі жалпы 40-шы мектеп тек қана Павлодар облысынан емес, елімізге атағы шыққан жақсы мектептердің бірі. Және де ол жерде заманауи былай балалар бос уақытын өткізетін бұрынғы кітапхана дейміз ғой, енді кітапхананы жаңа форматта жасап, осы қазір сол жерде балалар ұстаздардан сұхбат ала алады, немесе сол жерге барып мен де өзім сұхбат бердім балаларға. Және де қандай мамандық таңдаймыз деген көп сұрақ туындайды, сондай кезде әрбір саланың мамандары келіп сол жерге өз мамандары бойынша балаларға таныстыру жұмыстарын жүргізеді. Және балалар тікелей өз сұрақтарын қойып сол нақты мамандардың аузынан жауап ала алады. Бір жаңа форматтағы сондай біздің бір ауылымыздың бір ерекшелігі деп айтсақ болады. Аманбек Үнатұлы, енді әлеуметтік салаға тоқталайық. Павлодарский ауылынан арнамызға жел соқса, жарықтың өшіп қалуы жайында шағымдар жиі түседі. Ол олқылықты алдын алу үшін қандай шаралар қолға алынды? Рас айтасыз, бізде жалпы Павлодар ауылында 66 КТП бар. Оның 27-сі осы ауыл әкімдігінің қарауында, 27-сі 24-і проекттің қарауында, және 15 ол жеке меншіктегілер. Жалпы біз осы ауыл әкімдігі осы бізге қарасты 27 КТП-ға толықтай жұмыс жасап жатырмыз деп айтсақ болады. Биыл осы қала әкімі Қабылбеков Хасар Айтбекұлының қолдауымен осы 27 КТП-ға жөндеу жұмыстарын бастадық. Оған 5-те 4 миллион теңге қаражат бөлінді, мердігер анықталды. Қазір соған жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Жалпы осы 27 КТП-ны жөндесек, ауылда негізі осындай жарық жиі өшу мәселесі шешіледі деген ойдамыз. Және де екінші бір не, бізде жаңа шағын аудан бар, новостройка дейміз. Сол жаққа жаңа электроподстанция салынып жатыр. Жыл соңына дейін ол электроподстанция пайдаға берілуі керек. Егер ол электроподстанция пайдаға берілсе, әрине ауылдың жәнегі барлық бір станцияға түсіп тұрған барлық күштің екіншісіне беріледі, яғни тоқтың бәрі дұрыс тиімді кетеді. Ауылда бұл мәселе және де жиі жарық өшу мәселесі шешілуі керек жыл соңына дейін. Жалпы егер осындай авариялық осындай ажырату мәселесін тоқтансақ, жыл басынан бері 15 осындай жағдай тіркелді. Әрине осындай жағдай болған кезде көбінде неден болады? Ол ауарайдың қолайсыздығынан болады. Күн күркірейді, найзағай болады деген сияқты, қатты дауыл болады деген сияқты сол мәселелерден болады. Бірақ дер кезінде барлық авария жойылып отырды. Және де осы ауыл тұрғындарымен өзіміздің чатымыз бар, WhatsApp арқылы. Ол жерде қандай да бір ауылдың тек қана жарық мәселесі емес, қандай да бір мәселе болса, ауыл тұрғындарына дер кезінде ақпарат, түсініктеме барлығын беріп отырамыз. Әкім бұл халқына жақын болу деген сөз. Әрине. Ауылда жағымсыз иіс таралады екен. Бұл мәселе қалай шешімін тапты?
Жақында ғана осы 3-ші шілде күні қала әкімінің қатысуымен ауыл тұрғындарымен кездесу өткіздік. Сол кездесуде осы сұрақ тағы көтерілді. Өздеріңіз білесіздер, бізде ірі кәсіпорын Рубиком біздің ауылда орналасқан. Енді ол кезінде ауылдың шетіне салынған шығар, бірақ ауылдың қарқын өсуіне байланысты қазір ол және кәсіпорын ауылдың ортасы болып қалды қазіргі таңда. Бірақ біз өз тарапымыздан жәнегі экология департаментіне ылғи хат жазамыз. Ауыл тұрғындарынан шағым келіп түсетін болса, ол кісілерге өздері сараптама жүргізеді, өлшеулерін алады, жәнегі қандай шағым сессиясы бар ма жоқ па деген. Бірақ ол кісілердің көбінде беретін қорытындысы бойынша ешқандай былай адамға денсаулығына әсер ететіндей ондай, бірақ мез алатын, мез болатын белгілі ғой. Енді сол қазір қала әкімінің тапсырмасына бойынша біз экология департаментіне қазір хат жолдадық. Егер мүмкіндік болатын болса, біздің ауылға электронды осы жәнегі жағымсызды анықтайтын құрал болады. Жалпы бізде Павлодар облысы бойынша, қателеспесем, 18 осындай құрал облыс бойынша бар. Сондай бір құралды біздің ауылға орналастыру жағын қарастыру бойынша біз хат жолдадық. Енді ол кісілерден жауап күтіп отырмыз. Егер сондай құрал қойылса, жалпы ауыл тұрғындарының сұрауы осы. Біз қайта-қайта хат жаза бермей, егер өзіміздің ауылда осындай құрал тұратын болса, ол автомат түрде өзі несін қорытындысын беріп отырады. Енді хат жолдадық, енді қазір экология департаментінен жауабын күтеміз. Қала іргесіне, қалаға қарасы болғаннан кейін сіздің ойыңызша жалпы әкім ретінде осы қалаларды дамыту үшін қандай шаралар қолдану керек? Мемлекеттік бағдарламалар орындалып жатыр, мысалы ауыл ел бесігі бар, иә. Одан қоса облыстық бюджеттен бөлінетін қыруар қаржы бар, мысалы. Сіздің ойыңызша әкім ретінде осы қаланың ауылдың көркін жандандыру үшін не істеу керек? Ауыл тұрғындарына ең бірінші керек мәселе қыста жол таза болу керек, көше жарықтары сөнбеу керек, үйлеріндегі жарық ажырамау керек, автобус уақытылы жүріп тұру керек. Осының барлығын ауыл әкімдігі қамтамасыз етіп отырса, ауыл тұрғындарына жалпы көп былайша айтқанда негативті сұрақтар жалпы көтеріле бермейді. Мен бір өзіме бір нақты шешкен бір жұмысым бар. Ауыл тұрғындарымен қаншалықты болса, қандай шешім қабылдасаң да сол кісілерге шындықты айту. Егер болатын нәрсені «я» болады, болмайтын нәрсені «болмайды» деп нақты айтып отырса, ол кісілерде барлығын өз көздерімен, өз құлақтарымен естіп біліп отырса, сондай бір негативті, сондай бір не болмайды. Мен жалпы осы 5 айдың ішінде бір 14-15 рет тікелей эфирға шықтым. Және де осы ауыл тұрғындарының чат бойынша күнделікті атқарылып жатқан жұмыстар бойынша ол кісілерге алдын ала айтып отырамын. Әрбір кез келген ауыл тұрғыны сұрағын қоя алады. Сол кісілермен бірге ауылымыздың даму мәселесінде шешімдерін тауып келештіріміз. Енді әрине шешетін мәселелер өте көп, бірақ ауыл тұрғындарымен бірлесіп қандай да жұмыстарды бірге атқаруға болады деп ойлаймын. Және айтып кеткендей, жол, су, жарық осы мәселелер шешілсе, ауыл тұрғындарына көп ешқандай басқа мәселе көтере қоймайды. Әрине оның сыртында енді өз міндеттемелеріміз бар ғой. Енді жәнегі ауылға жаңа жұмыс орындар ашу керек деген сияқты. Бізде Павлодар ауылында биылғы жылы осы бір ай бұрын жаңа сауда орталығы ашылды. Ол жерде мысалы балалардың, әйел адамдардың, еркектердің киім кешегін сатады. Ол жердегі бағаны барып қарасаңыз, біздің қаладағы кейбір сауда орталықтарынан бағасы төмен болмаса қымбат емес. Осындай ауыл тұрғындарына жағдай жасау керек та, кез келген мәселемен қалаға келу емес, сол барлық жәнегі үйге болсын, өзіне болсын керек нәрсенің барлығын сол ауылда қолжетімді бағамен ала алатын жағдай жасау керек. Сіз жаңа айтып кеттіңіз, Павлодарская ауылынан 70% осы тұрғындар қалаға келіп жұмыс істейді. Қоғамдық көлік мәселесі қалай шешілген? Қазір 44-ші маршрутымыз жалпы интервалы таңертең 15 минутпен жүріледі, күндіз 30 минутте және кешкі шақын қайтадан 15 минут бойынша интервалмен жүріледі. Қазір өздеріңіз білесіздер, барлық адамдар қазір смартфон қолданады. Ол жерде
автобус қай жерде келе жатыр, қанша уақытта қай аялдама тоқтайтын барлығы көрініп тұрады. Осы 5 айдың ішінде ауыл тұрғындарынан бірде-бір шағым келіп түскен жоқ. Біздің жалпы осы көлік мәселесі бойынша, қоғамдық көлік мәселесі бойынша ешқандай шағым келіп түскен жоқ. Автобустың парктың басшыларымен жалпы байланыстамыз. Егер қандай да сұрақ туындайтын болса, тікелей сол кісілерге жеткіземіз. Болады енді кейбір кезде ана өздерінің жаңағы приложенияларында кейбір кезде автобус көрінбей қалады, шықпай қалады. Сол енді техникалық мәселелер ғой, ол дер кезінде бір 5-10 минутта шешімін табады. Ал жалпы автобус кешігіп келді немесе ерте кетіп қалды деген ондай сұрақтар болмады. Маршруттар бағытын қосу мәселесі алдағы уақытта бола ма? Бізде жаңағы айтып кеткен сізге новостройка деген шағын аудан бар. Қазіргі соңғы аялдамыз сол жерге дейін жетеді және ары қарай тек қана спутник 1, спутник 2 бұрынғы шағын аудандары бар. Ол жаққа енді қазір қоғамдық көлік әлі бара қоймайды да, өйткені ол жақта қоғамдық көлікке өтуге сұраныс та жоқ, өйткені ол жақта бір 4-5 үйдер ғана бар және ортадары бір алыс-алыс орналасқанда. Бізде негізінде қыс кезінде ең көп жұмысымыз сол жақта деп айтсақ болады. Енді қар болады, боран болады, жол жауып болады. Сол балалар жәнегі мектепке балалар таситын автобустың жолын тазалаймыз. Сол кезде жәнегі спутник 1, спутник 2 кезінде үйдің ортасы бір-бір шақырымға дейін орналасқан. Сол бір үй үшін әрбір үйге жол шығару керек қыстың күні. Кейбіреу таңертең ерте жұмысқа барады, мысалы автобустар да ерте келеді. Сондықтан түнімен сондай қар тазалайтын кездеріміз болады. Биылғы жылы осы қыс кезінде адамдардан жалпы көп шағым түскен жоқ. Сол жол тазалау бойынша бәрі ойдағыдай өтті. Қанша мың тұрғыны бар алдын? Жалпы 1886 үй бар, 5947 тұрғын бар. Бұл былайша айтқанда нақты официальный дейміз ғой, енді ресми ақпарат осы. Бірақ қалада тіркеуде тұрған, ауылымызда тұрып жатқан ондай адамдар да бар ғой енді. Сонымен 6500-дей тұрғын бар деп айтсақ болады. Өте үлкен ауыл екен, иә? Әрине. Осыдан біраз жыл бұрын Павлодар ауылында ауызсу мәселесі көтерілген болатын. Шешімін тапты ма? Жеткілікті ма? Жетті ма ауылға ауызсу мәселесі? Иә, былтыр ғана осы ауылға орталық су құбырын тарту жұмыстары аяқталды. Жалпы 1886 үйдің қазіргі таңда 41 үйге ғана орталық су құбыры тартылмады. Және айтып кеткендей, тағы да новостройка шағын ауданы сол жақта 41 үйге орталық су құбыры тартылмады. Қалған адамдарға толықтай орталық су құбыры тартылды. Енді көбісі қазір өз үйлеріне дейін кіргізіп алды. Біраз адамдар бар әлі кіргізбеген, бірақ мүмкіндіктері бар. Ол кісілердің жаңағы ауласына дейін орталық су құбыры келіп тұр. Және 41 үйге және су тартылмаған үйге осы Павлодар қаласының құрылыс бөлімі қазір жобалық сметалық құжаттама дайындап жатыр. Сол дайын болғаннан кейін ол және 41 үйге де орталық су құбыры тартылатын болады. Сол егер сол 41 үйге тартылатын болса, 100% Павлодар ауылының тұрғындары орталық су құбырымен қамтамасыз етілген деп айтуға айтатын негізіміз бар. Міне, жұмыс істегеннен кейін 100% адамның көңілінен шығу ол мүмкін емес. Иә, ол белгілі нәрсе. Бірақ осы тікелей сайлау арқылы сайландым деп айттым ғой. Сол кезде адамдарға үгіт насихат жұмыстарын жүргіздік, адамдармен кездестік. Сол кезде адамдар көп сұрақ қояды, ал сіз не тындырасыз деген сияқты. Сізге ауылда қандай өзгерістер әкелесіздер? Сол кісілерге, ауыл тұрғындарына сол кезде берген бір уәдем бар. Сіздерге қандай жағдай болса да мен сіздерге шындықты айтамын деген. Сол ары қарай шындықты айтып, иә, осы бағытта ауыл тұрғындарымен сіз болып, біз болып осы жұмысты атқара берсек деген ниетім бар. Рахмет сіздерге. Аманбек Нұрлы, уақытыңызды бөліп студия сұрақтарына жауап бергеніңізге алғысымды білдіремін. Елді мекендердің гүлденуі сайланған әкімдердің қызметіне байланысты. Атқарылған ісіңіз нәтижелі болсын. Себебі ауыл ел болашағы. Аман сау болайық.